Сәлем, достар, сіздермен мен Бұлбұл. Бүгінгі видеомда мен тәтеммен, әкеммен үшеуіміз Көктөбеге барамыз. Сол туралы түсіремін. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Келдік. Как билет алам, автобус на руку. Біз автобустан түстік, қараңыздар қандай керемет, бүгін ауа райы суық та емес, ыстық та емес. Көктөбеде тамақтанатын да, дем алатын да, ойнайтын да, әртүрлі сувенир, әшекейлер сататын да жерлер бар. Мына жерде балмұздақ бар. Өзіңізге керек дәмімен алсаңыз болады. Керемет әдемі әшекей бұйымдар да бар. Әр түрлі тастардан жасалған браслеттер, сақиналар да бар. Алмында Қазақстанның картасы домбыра түрінде жасалған сағаттар, тақиялар, әдемі браслеттер, брелоктар, сувенирлер бар. Туыстарыңыз, дос-жарандарыңызға жетерлік тұрса, естелікке осындай керемет сыйлықтар берсеңіздер болады. Баспалдақпен көтеріліп, оң жаққа қарасақ, аты аңызға айналған Ұлы Британияның Битлз атты тобының ескерткіші бар, және сол топтың орындауындағы өлеңдері қосылып тұрады.
телебашня, яғни теледидар мұнарасы. Ал мынау Алматының керемет көзің жауын алатын көрінісі. Осы жерде отырып, демалғанға не жетсін. Біз мына жерге келіп отырмыз, демалып. Алматының әдемі керемет таулары. Достар, біз үйге қайтып бара жатырмыз. Менімен бірге Көктөбеде саяхаттағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар. Өкінішке орай, адамдар өте көп болғандықтан Көктөбенің барлық жерін түсіре алмадым. Болашақта тағы да Көктөбе туралы видео түсіремін деген айтамын.